Sony туралы 10 дерек. Sony Group Corporation 1946 жылы Жапонияда құрылған трансұлттық корпорация. Негізі Токио маңындағы Минато қаласында салынған. Sony Corporation тұрмыстық және кәсіптік электроника, жоғарғы технологиялық өнімдерді өндірумен айналысады. Сонымен қатар Sony әлемдегі ең ірі медиа компанияларының бірі болып келеді. Sony Music Entertainment дыбыс жазу маркасына, Columbia Pictures және TriStar Pictures киностудияларына, сонымен қатар MGM компаниясының толық фильмдер архивіне ие. Sony компаниясының негізін 1946 жылдың 7 мамырында Акио Морита мен Масару Ибука салған. Компанияның бастапқы атауы Tokyo Tsushin Kogyo Kabushiki Kaisha болған, қысқаша Totsuko. Алайда оның аталуы американдықтарға қиындыққа соққан. Қазіргі Sony екі сөздің қосындысынан шыққан. Латынша Sonus дыбыс және ағылшынша Sunny Boys күн балалары. Ағылшын тіліндегі Sonny Boys сөзі жапон тілінде кішкентай данышпандар деген мағынаға ие. Жапонша Sony дыбысы сәтсіз бизнес деген сөзге ұқсас келгендіктен бір N әріпін алып тастауды шешкен. Алайда Sony атауы тек 1958 жылдың қаңтар айында ғана берілген. Мың 1950 жылдары компания өзінің алғашқы TR-63 радио қабылдағышын шығарған. 1988 жылы Sony CBS Records, ал 1989 жылы Columbia Pictures компаниясын сатып алды. Компания сонымен қатар үйдегі PlayStation бейне ойын консолін ұсынды. Жапонияда Sony қаржы секторына кеңейді. 2021 жылы Sony холдингке айналды. Sony Corporation атауын өзінің еншілес электроник компаниясына берді. Кескін сенсорлары нарығындағы 55% нарық үлесі бар. Sony кескін сенсорларының ең ірі өндірушісі, камералардың екінші өндірушісі және жартылай өткізгіштерді сату көшбасшыларының қатарында. Бұл кем дегенде 55 дюймдік 140 сантиметрлік теледидар үшін премиум теледидар нарығындағы әлемдегі ең ірі ойыншы. Бағасы $2500 жоғары. Сонымен қатар нарық үлесі бойынша екінші ірі теледидар бренді және 2020 жылы жыл сайынғы сату көрсеткіштері бойынша әлемде үшінші ірі теледидар өндірушісі. Американдық биржада тіркелген ең көне жапон компаниясы және 2021 жылға Fortune Global 500 тізімінде 88 орынға ие болды. 2023 жылы компания Forbes Global 2000 рейтингінде 57 орынға ие болды. Кіріс өсімі 11,540 триллион йен 2022 жылғы, операциялық кірісі 1,208 триллион йен 2022 жылғы, таза кіріс 943,622 миллиард йен 2022 жылғы, жалпы активтер 32,41 триллион йен 2022 жылғы, қызметкерлер саны 113 мың адам 2023 жылғы деректері қарағанда. Назарларыңызға рахмет.